Енді рет-ретмен Маңғыстау облысында қатты тұрмыстық қалдықтар төгілетін жерден өрт шықты. Погрузчик жұмыс істеп жатыр, бірақ мынау погрузчикке сөнетін өрт емес. Қызыл жалын кеше кешке сағат 6-ларда басталған, қоқыс күн сәулесінен қызып, оттанған деген болжам бар. Оқиға орнына 20-дан астам техника жұмылдырылып, өрт таңғы 6:40-та бірақ өшірілді. Шамамен 300 шаршы метр аумақ жанып кетті. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қоқыс полигоны Баянды ауылына жақын орналасқан. Оған Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданынан шыққан қатты тұрмыстық қалдықтар төгіледі. Полигонның жалпы аумағы 30 гектарды құрайды. Бұл жердегі өрттің ерекшелігі, бұл жерде жаңағы мына 5 метр биіктікте қоқыстар жиналғандықтан, ол жерде жаңағы өрттің тереңдігін өлшеп шығару мүмкін емес. Бұл жердің технологиясына сәйкес құммен жаңағы бүркеу арқылы, тұншықтыру арқылы сөндіріледі. Барлығы қауіпсіздік шаралары сақтау жаңағы жұмыстарымен ұйымдастырылды.